Сәлеметсіздер ме? Статусқа қалай ұзақ видеоны қоюды сіздерге көрсетіп жіберейін. Міне, менің статусым. Мына үш нүктені бассаңыздар, міне, үш манағы дүниені салып қойғам. Енді осы жерге видеоны қосу үшін мына суреттерді қоямыз, ай, видео, иә. Ұзақ видеоны қоюды қалай көрсетейін? Мысалға, міне, мынау видео өте ұзақ видео. Сондықтан жоғары жағындағын қарасаңыздар, міне, мына бассаңыздар, мына видеоның жүрісін 30 секунд қана қабылдайды. Мінекей, осы 30 секундты бір жіберіп аласыздар да, одан кейін осыны қайтадан сол, мысалы, 29 секунд 30 деші, осы жерге әкелесіздер де, міне, жоғары жағында секунд, минутты көрсетіп тұр ғой, соған қоясыздар. Міне, екінші видео жіберілді. Сосын ары қарай 59-дан ары қарай келесі екінші видео. Міне, осылай жалғастырып, жалғастырып қоя бересіздер. Сонда барлық видео рет ретімен көрсетіледі. Енді бір екеуін көрсетейін. Мысалы, міне, басы, міне, 29 секунд. Мына қосасыздар, міне, отправка келіп кетіп бара жатыр. Екінші, мінекей, 29-дан ана жоғары жағында минут, секунд көрініп тұр, соған бүйтіп ақырын жылжытсаңыздар, мінекей, 29, міне, 30 болып кетті. Сосын ары қарай жалғасады өзі ол, қоя бересіздер. Екінші видео ары қарай жалғасады. Сосын үшінші жалғасы, ары қарай жалғас, жалғас. Енді бана 29, екіншісі 59 болды, иә. Енді 59-ға әкелесіздер да, келесі үшінші. Сонда видеоның бәрі осылай жалғасып, бірінен кейін бірі барады. Түсінікті деп ойлаймын. Сұраған әріптестер бар болған, сол кісілерге арнап жіберіп отырмын. Жақсы, сау болыңыздар. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.